Ondan gün farz namazını cemaatle okulamaydı, okulmaydı. Sonu kan da delili vardı. Rahmet, Allah razı olsun. Жұма күні жұмадан кешіккен адам жұма намазын оқымайды, бейсін оқиды. Бірақ бейсін оқығанның өзі жамағатпен оқымаған абзалырақ болады. Өйткені сол күнгі жамағат оқылып кетті дегендігін білдіреді бұл. Үлкен жамағаттан қалып кеттім дегенді білдіреді бұл. Өзінің айыпты екенін білдіреді бұл. Және де басқа парыздар оқылған кезде де бауырлар, бір жамағаттың, бір мешіттің ішінде екі жамағат болмайды дегенде сөз бар, оны білетін шығарсыздар, естіп жүрген шығарсыздар. Кейбір мешіттерде сондай бір жайттар болады. Имамның оқыған намазына кейбір адамдар көңілі толмай, әдейі кешігіп келіп, фарз намаздан кейін өздері келіп, жамағат жинап оқиды. Біліңіздер, бұл пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллям алып келген хидаятын бұзу болып табылады. Ешқашан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бір мешіттің ішінде тұрып, екі бөлініп жамағат намазын оқуды шақырған емес. Тек қана жолаушылап келіп, немесе мешітке бір қандай да бір дүниеуи діни бір шаруаларменен кешігіп қалып, адамдық бір шаруаларыңызбен кешігіп қалсаңыз, сол жерде бір адамның немесе бірнеше адамның қосылыңқырап тұрғанын көріп, сол жамағат қылып, немесе бір екі-үш адам өздері бір-бірін танымаған және әдейі жасамаған күй жамағат құрып намаз оқса, онда тұрған еш нәрсе жоқ. Бірақ соның өзінде имамның намаз оқитын жеріне келіп тұрмайды. Имамның намаз оқиын жеріне келіп тұрмайды, бәлкі мешіттің бір бұрыштарына келіп намаз оқиды, яғни михрабқа немесе құрметті жерге келіп тұрып намаз оқымайды.